Ал екінші дүниежүзілік соғыстың ашшы ақиқаты әлі де айтылмай келеді. Бүгінгі біз білетін соғыс кеңес армиясының немістерді уралап қуғаны ғана. Майданның ортасынан оралған батырларымыздың да кейінгі ұрпақ қайтары сол. Алайда 1941-45 жылдардағы кеңес-герман соғысының шынайы бейнесі өзгеше. Фашизм жойылатын соғыста солдаттардың арасында киімге жармай, ашшалаңаш қарусыз жүрген жүріп соғысқандар да болған. Оққа жарымаған жауынгерлер 20 тонналық танкіні арқанмен сүйреп жүрген. Екінші дүниежүзілік соғыстың айтылмаған шындығын Саламат Омаш зерттеп көрген еді кешіңіздер. 1941-1945 жылғы майдан біз білетін соғыстан өзгешелеу. Қазақстаннан аттанған әрбір төртінші азаматтың басынан өткен қиындығы мен азабы әлі күнге толық ашылған емес. Қақаған аязда суықтан тоңып тіпті шабуылға шыққанда кеңес армиясының жауынгерлерінің қолында қарудың да болмағаны шындық. 3-4 адамға бір мылтық, жалаң қол жауға шапқан солдат қалай жеңіске жетті? Сегіз шайқаста үздік атанған Рамазан Бұтабаевтың айтуынша жеуген нан таппағанда өлген немістің сөмкесіндегі шұжықта азық қылған. Ал осы соғыста аяғынан жарақат алған Зиябек Толымбаев жауға атар оққа зар болғанын айтады. Оған 3 ай бойы батпақта жатқан кезінде бірде бір оқ жеткізілмеген. Бір снаряд әкеп берген жоқ. Біздің пушкаға. Өздерің тауып алыңдар. Қайықта тауып аламыз. Попадем ходи. 2 миллионнан астам жауынгер, оның ішінде Гитлердің соққысына қарсы аттанған 27 мың қазақстандық соғыста көрмеген адапты бастан өткерді. Олар 20 тонна танкіні саз балшықта арқан байлап сүйреп жүріп соғысқан. Бүтін киімнен жұрдай болғандар жалаңашта жүрді. Кинодан көретін уралап жауға шапқанда да Сталин ерекше әдісті ойлап тапқан. Күшті ғой олар. Алға деп жаңағы не алғанда для смелости оқтан қорықпай. Берлинге басып кірген кеңес армиясының миллионнан асатын солдатын Гитлердің 800 мың адамы күтіп алады. Онда бір зеңбіректен 233 рет оқ атқан Рамазан Бұтабаев Сталиннің өзі тыйым салып ату жазасын кескен істердің болғанын да ашты. Фашистердің кеңес жеріне енген кездегі әйелге зомбылық көрсетіп ерін атып айуандық жасағанына біздің солдаттар дәл солай жауап қатқан екен. Қыздарға шабуыл жасау, қыздар шамаға келгенше қашып кетеді, әйелдер қалады. Қыздар қашып кетеді, жер көкке табалмайсың ба? Көрдің бе? Орман тоғай бір жатыр, шоңқыр болып қалатын болса. Рейхстагқа ту тіккен Рахымжан Қошқарбаевтың ерлігін мойындамаған, Бауыржан Момышұлына кеңес одағының батыр атағын беруден қызғанған, Мәскеудің құйтырқылығын сескеніп айтқан соғыс ардагері орыс шегінсе кешірімді жайып, қазақ шегінсе ату жазасы болғанын да жайып салды. 70-80 орыс арасында 4-5 қазақ жүрді. Сонда мен де олармен бірдей қазақ сенің әрекетің болса да кейбір командирлер соны қазақтың көрсеткен ерлігін елеп ескермейді. Қарусыз жүріп 45 грамм спиртті азық қылған әскер осылайша жеңіске жетті. Бірақ қос тиранның қақтығысына қатысқан қазақ халқы үшін бұл соғыс ешқашан ұлы отан соғысы болмаған. Екінші дүниежүзілік немесе фашизмді жою соғысынан қазақтың қос батырының есінде қалғандары осы. Саламат Омаш, Думан Сүлейменов, Алмаз Бестенбеков, Информ Бюро. Алматылық мектептердің 80% жер сілкінісі болған жағдайда құлап қалуы мүмкін. Өйткені оқу нысандарының 20% ғана сейсмикалық сынақтан өткен. Қаладағы бірде бір мектепте апат бола қалған жағдайда шынысы шашырап кетпей жай шытынайтын әйнектер орнатылмаған. Бұл туралы төтенше жағдай қызметінің мамандары мәлімдеп отыр. Ал тұрғындардың басым бөлігі табиғи апат орын алған жағдайда қалай қорғану мен қайда қашу керектігінен хабарсыз. Естеріңізге сала кетсек, мамыр мерекесін жер сілкінгелі жатыр деген қаралы қауесетпен қарсы алған алматылықтар алғашқыда айтпай келетін апаттан қайда қашып құтыларларын білмей әбігерге түскен болатын. Көлігі барлар қаладан жөн күле қашып қауесетті кейін естіп қалғандары 1 мамырдың таңын аулаларында қарсы алғанын айттық. Сөйтсек, алып шаһардың әр ауданында жер сілкінісіне дейін және апаттан кейін халық жиналатын арнайы орындар бар екен. Бұл жерде 2-ші микрорайонның тұрғындары, осы Алматы қаласының 2-ші микрорайонының тұрғындары осы стадионда жиналады. Осы жерде қала бойынша 339 пункт бар. Осындай, иә? Қала бойынша 339 пункт бар осындай место встречи пострадавших.
Ал мамырдың алғашқы күнінен бері қалалық башылар тұрғындарды сабырға шақырып, жоғары балдық жер сілкінісі болмайды деп бірнеше мәрте ескерткенмен, алматылықтар әлі күнге алаңдаулы, өйткені әлдебіреулер таратқан қауесеттің арқасында алып шаһардың айтпай келетін апатқа дайын еместігі тағы да білініп қалды. Тіпті алдын ала төтенше жағдай болатын хабарлама алған күннің өзінде халықтар қайда қашып, қалай қорғанатындықтарынан хабарсыз. Мы не знаем при землетрясении, куда идти. Вот у нас никаких, вот, как говорят, там, оповещения, первая памятка. Это знать безопасные места, но, в принципе, где тут безопасные места? Ешкандай специальное убежище, где он тебя просит. Ешкандай за парком так висел. Вот, да, так, да, всмолда, всмолда, да, это. Бірақ қарап отыруға болмайды дейді төтенше жағдай қызметінің мамандары. Дегенмен олар үлкендер жағын үйретпесе де мектеп оқушыларының сақтану талаптарын қаншалықты білетіндіктерін қадағалауда. Мәрден қуакетпеу үшін, сосын басымызда тағы бір затта түспеу үшін, сол үшін тұрмын. Бірақ балалар дайын болғанымен алматылық мектептердің 80% табиғаттың тосын мінезіне әзір емес. Өйткені сейсмологиялық сынақтан олардың 20% ғана өткен. Мектептердің басым бөлігінің алғашқы қабатындағы терезелер торланған, әйнектері де мықты емес дейді мамандар. Шығарға балалардың беттеріне ұшады. Сондықтан мына қатардағы балалар тез арада былай жүгіріп шығу керек. Немесе мына шығына, мына қазір шыны ретінде емес, жаңа терезені көріп отырсаңыз, клеопка қапталған. Ол жібермейді. Таяуда Алматыда жер сілкінісінен сақтануға арналған оқу жаттығу жұмыстары басылады. Бірақ төтенше жағдай қызметі ол шараның нақты қай күні басылатындығын айтпады. Табиғаттың тосын апатынан сақтану үшін қалалықтарды жаппай үйрету шарасы бұдан бұрын 90 жылдардың басында болған. Ирина Сайтжанқызы, Думан Сүлейменов, Тимур Қайранбаев, Информ Бюро 31 арна, Алматыдан. Алда көретіндеріңіз, Алматы қаласы қоқыстан қашан тазарады? Бос бөтелкелер мен далада шашылып жатқан жемішке қалдықтарына әбден еті үйренген мегаполис тұрғындарына қоқыстарды жәшікке тастамаған үшін айыппұл салына ма? Көп қабат үйлердің жертөлесін казиноға айналдырған қарағандылық кәсіпкер қолға түсті. Полицейлер заңсыз кәсіппен айналысқан азаматты ұстау үшін ойыншы кейпін енуге тура келген. Арнамыздан алыстамаңыздар. Мен жақсы ақша тапқам, бірақ та алғым тұл керек. Оқымды жалғастыру үшін ақша жинадым. Алайда ақшаны олай бұлай жұмсап қоя бердім. Мен ақшамды депозитте жинауға болатынын түсіндім. Каспи банкін таңдап, шетелде білім алуға ақша жинадым. Оқуға түстім, бітірдім. Енді жаңа жұмысқа тұрмақшымын. Биік мақсаты алға жетелеген жас жігіт ақшасын 10.5% жоғары сыйақы мөлшерлемесі бар Каспи банкінің депозитіне салып, шетелде білім алуға ақша жинап алды. Каспи банкінің депозиттерінен ойлағаныңыз іске аса. Каспи банк, сіз үшін тағы несие аламыз. Сәбидің терісі ерекше күтімді қажетсінеді. Сондықтан базаңдануды емдеу және алдын алу үшін Бипантен жаппа майы қолданылады. Бипантен терінің жазылу терісіне ықпал етеді. Менің бөбегім өзін тамаша сезініп, әрдайым жақсы көңіл күйде бола алады. Бипантенді омырауды күту үшін де қолданады. Бипантен сәбидің де анасының да терісі сау болады. Арқаның ауруы әрдайым орынсыз, әсіресе алдында жұмысым көп болған кезде. Себебі қасында найз гелі болмады. Тек 30 секундыңызда найз геліне сыйлаңыз. Найз гелді жағыңыз 30 секундта қозғалыста болыңыз. Күнде таңертең мен бәрін істеп үлгеруім керек, және де таңғы асымды жеуім керек. Үлгермеймін, ұзақ. Енді Активия жылдам таңғы ас бар. Нәзік йогурт, қытырлағы жүзіктермен. Активия жылдам таңғы ас. Белсенді күннің белсенді бастамасы. Аян депозит жол ашар, аян депозит барын. Аян депозит ол сенің, ұтқыр шешімің. Мезгілінен бұрын, ғажайып бір күнді. Бақыт құсы келіп, қолында қолдар. Забей на время! С тарифом «Время» говорит 2, а «Актив» время останавливается. И ты говоришь бесплатно внутри сети уже после второй минуты разговора. Тариф «Время» говорит 2. Особая технология обработки зерен создает богатый вкус и чарующий аромат кофе «Якобс Монарх». Сила аромагии отборных кофейных зерен. Дегенім сергектіктен артық ба? Невея помен сынатын күміс йондары бар жаңа қырнудан генгласионды пайдаланып көр. Ол теріні зарарсыз етіп, тітіркенуден қорғайды. Невея помен сынатын серебряная защита қырнудан генгласиона. Ерлердің қалауы. Көптеген еркектер 40 жастан асқан соң зәр шығару проблемаларынан зардап шегеді. Олардың себебі простата аденомасы болып табылады. Простамол простата аденомасын емдеу және белгілерін бәсеңдету үшін жасалған және қайтадан толық қанды өмірге оралуға көмектеседі. Простамол кем дегенде 3
шай бой күнне бір капсуладан қабылдаңыз. Простамол, еркек болған соң бол. Қымбат кредиттер жалықтырып жіберді ме? Пайыздардан үнемдегіңіз келеді ме? БТА-ның жеңілдіктер маусымы акциясын жіберіп алмаңыз. Тек қана 15 мамырға дейін ипотекалық немесе тұтынушылар кредитін 50% жеңілдікпен алуға болады. Толық ақпаратты Алматыдағы 2511-2522 телефондарынан біле аласыздар. Назарларыңызда информ бюро. Шемішке құмарлардың назарына. Қостанай қалалық тағамтану орталығының ғалымдары Ресейден жеткізіліп жатқан бұл тауар түрлерінің құрамында адам ағзасына кері әсер беретін улы заттардың барын анықтады. Әзірге елімізге бұндай улы шемішкелердің қанша данасы жеткізілген мамандар нақты айта алмаймыз дейді. Қаладағы сауда нүктелерін тексеріп шыққан инспекторлар сыртында Ресейде өндірілген деп жазылған үш түрлі шемішкені сатып алғандарын айтады. Арнайы сараптама қорытындысына барғанда тамақтану орталығының мамандары айтқан ақпараттың рас екендігіне көздері жеткен. Құрамда адам ағзасына зиян келтіретін улы заттар да табылған. Сонымен қатар өндіру сапасы да талапқа сай болмай шығыпты. Қазір сауда нүктелерінде тексеру жұмыстары жүргізіліп, улы заттар тәркіленіп жатыр. Және тәртіп сақшылары оны сатқан сатушылардың әкімшілік жауапқа тартылатынын жеткізді. Бүгін Қарағандыдағы көп қабатты тұрғын үйлердің бірінің астында жұмыс істеп жатқан казино құрықталды. Құжаттарға қарағанда ойынхана ұтыс әкелмейтін мекеме ретінде тіркеліпті. Бірақ тексеріс барысында мүлдем олай болмай шыққан. Қаржы полициясының айту бойынша ойын ордасының қылмысын әшкерелеу үшін сақшыларға бірнеше күн ойын құмарлар кейіпіне енуіне тура келген. Жалпы ойынханада 22 ойын автоматы, 2 рулетка және 750 мың теңге көлеміндегі бір күндік табыс қаржысы тәркіленген. Қазір қаржы полициясы толыққанды тексер жұмыстарын жүргізіп, ойынхананың құжаттарын қарап шығуда. Ал казино қожайыны дүние мүлкі тәркіленіп, қылмыстық жауапқа тартылатын болды. Заңсыз ойын бизнесмен айналысып келген тұлғалардың нақты кім екендігі бізге мәлім, және қазір бұл іс бойынша тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Барлығы аяқталған соң казино қожайындары жауапқа тартылатын болады. Алматыдағы қоқыс жәшіктерінің орнын көше бойындағы арықтар алмастырған сыңайлы, тіпті алып қаланың қоқыс қалаға айналып бара жатқанына таңырқайтын тұрғындар да көрінбей. Ал бұл көрініспен күресе-күресе жалыққан еліміздің бас экологы Мэлс Елеусізов тазалықты отбасынан бастау керек деп кеңес айтқаннан арға бара алмай отыр. Алматының бүгінгі киосы, қоқыстарға толы қоғамдық орындар мен көшелер, аулалар мен алаңдар, саябақтар мен саяжолдар алып қаланың айшықсыз айқын бүкпесіз бейнесі. Қала көшелерінің көркін қашырып тұрған көрініске тоқтау болар тұрғындардан да қайыр болмай тұр. Өкініштісі сол қолдарындағы қалдықты арнайы жәшікке емес, көшедегі арықтарға лақтыруды әдетке айналдырған азаматтар өз қателігін біле тұра бұған күле қарайды. Адамдар мусорларын, жеген тамақтарын, мороженыйларын, бутылкаларын әрбір жерге тастап кетеді ғой. Мусорны нелерге мындай не урналарға салып кетпей. Қай жерде тұрады, сол жерге түкіріп болып отырған жердің өзі түкіріп тастаған. Әрбір жерде мәдениетті орында тазалық жоқ. Сейчас уже сами бутылки, да, разбивают по дороге. Это нормально, потому что, к сожалению, убирают, но куда это все уходит? Это на землю, это же не улетает в космос. Поэтому самый виноватый, наверное. Қала қоқыстарымен обастан күресіп келе жатқан Мелс Мұрзаның қаптап кеткен қоқыстан құтылу кестесі өкінішке орай бас экологтың кабинетінен арыға салмай тұр. Өйткені бұған қызығушылық танытып отырған ақжағалылар байқалмайды. Кез келген қалдықтан екінші шикізат өндіріп шығуға болатынын айта-айта ауыздылған табиғат жанашыры қазір аулаларда орнатылып жатқан жерасты қоқыс жәшігіне көңілі толмайтындығын жасырмайды. Бірақ астында 5 километр. Вот сол толғанша 13 километр шығармайды. А толып болғанша ол сұмдық. Одан бөліп жатқан ешкім жоқ оны. Бәрін бірге тастап жатыр. Оны үйрету үшін оны көп уақыт керек, одан түк шықпайды. Кінә әкімшілікте бәрі. Бәрі біздің қаланың әкімшілігі, басқа әкімшіліктер көңіл бөлмейді. Бұлардың мақсаты, мен айтып отырмын, осы ақша табу, басқа ештеңе жоқ. Алматы көшелерінің сәнін кетіріп тұрған қоқыстар Қарағандыда да қарық болып тұрған жоқ. Қаланың қақ ортасындағы тұрғын үй аулалары, қала берді балалар алаңдары бөтелкелер мен шемішке қалдығынан көз ашпайды. Лимара Салихина, Табылқайыров, информбюро, Алматы.